Елімізде тұтынушылардың құқын қорғау жөндігі ведомсаралық кеңес құрылмақ. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында сауда және интеграция министрі баяндады. Бақыт Сұлтановтың сөзінше, тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасына көңілі толмайтындардың қатары азаймай тұр. Биыл осындай 8000-ға жуық адамнан шағым түскен, олардың барлығына бірдей көмек көрсету мүмкін емес, дейді министр. Сол үшін Бақыт Сұлтанов дамыған елдердің тәжірибесіне сүйеніп, тұтынушылардың құқын қорғау жөніндегі ведомсаралық кеңес құруды ұсынды. Әрі осы бағытта жұмыс істейтін ұйымдарды біріктіріп, ірі қауымдастық құру туралы да бастама көтерді. Сөйтіп, кеңес пен қауымдастық екі жақтап, тұтынушылардың мүддесін қорғамақ. Премьер-министр де осы бағыттағы жұмысты жандандыруды тапсырды. Тұтынушылардың құқығын қорғау біздің жұмысымыздың маңызды бағыты. Ол барлық қазақстандықтардың мүддесін қозғайды. Азаматтардың мүддесін қорғау үшін азық-түлік, медициналық қызметтер, тұрғын үй-коммуналдық қызметтер, фармацевтикалық тауарлар және туризм сияқты маңызды салаларға ерекше мән беру қажет. Сондай-ақ үкіметте егін орағының қалай жүріп жатқаны қаралды. Ауыл шаруашылығы министрінің айтуынша, биыл елімізде 18 миллион тонна астық жинау жоспарланған. Қазір науқан аяқталуға жақын, яғни егіннің 93% орылды. Ал өнімділік гектарына 12 центнер. Бұл ішкі нарықты қамтуға ғана емес, экспортқа шығаруға да жеткілікті. Сол үшін 8 миллион тонна астық Орта Азия елдерімен Ауғанстан және Қытайға тасымалданбақ. Сол үшін премьер-министр жиын терім науқанын дер кезінде аяқтап, оны шашпай төкпей сақтауға тапсырма берді. Әрі ауыл шаруашылығы министрлігі еліміздің экспорттық әлеуетін арттыру бойынша жаңа жол картасын әзірлеуі тиіс.